Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студиядан Азымда Өтәліғызы. Сыбаға бағдарламасы іске асқалы еліміздің шаруалары 27,18 миллиард тенге қарыз алды. Бұл туралы корпорацияның баспасөз қызметі хабарлап отыр. 2011 жылдан бері олар аталған қаржыға 147 мың бас ірі қара сатып алған. Тек былтырдың өзінде шаруалар 53,18 мың сыйыр алыпты. Несие арқылы кәсібін дөңгелету жағынан Алматы, Қарағанды және оңтүстік Қазақстан облыстары белсенділік танытып отыр. Одан кейінгі орында Шығыс пен Батыс Қазақстан және Қостанай облыстары. Айта кетейік, сыбаға бағдарламасы ірі қараның соның ішінде асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытып, еттің өзіндік құнын төмендету мақсатында жүзеге асқан болатын. Ал берілетін қарыз жабдықтар мен керек жарақтарды сатып алып айналымдағы қаржыны көбейту үшін де жұмсауға жарайды. Әлемдік нарықта қант арзандап, кофе қымбаттап жатыр. Қанттың наурыздағы фьючерлік бағалары құлдырады. Бұған Үндістан осы шикізаттың экспортерлеріне субсидия енгізуі мүмкін деген сыбыс әсер етіп отыр. Мұндай жағдайда әлемдік нарықта ол тым көбейіп кетеді деп күтілуде. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлап отыр, дейді Интерфакс. Осы аптаның аяғына дейін Үндістан субсидия мәселесін шешуі тиіс. Сарапшылар әлемдік нарықта қант тым көп, ал Үндістанның әрекеті котировкаға қысымды күшейтіп жіберуі мүмкін дейді. Наурыз айындағы фьючерстік баға Нью-Йорк биржасында 2,1%-ға дейін арзандап, фунтына 15,103 центке жетіпті. Ал кофе құны 2,1%-ға қымбаттап, фунтына 1653 долларға жеткен. Бұған Бразилиядағы аптап ыстық өнімге зиян келтіру мүмкін деген қауіп әсер етіп отыр. Жапондық Sony компаниясы смартфон шығаратын бөлімшедегі тағы 1000 жұмысшысын қысқартпақ. Мұнда шара компания табысын арттыру үшін қолға алынып отыр. Әсіресе Қытай мен Еуропадағы қызметкерлер жұмыстан шығарылмақ. Осылайша кәсіпорын 2016 жылдың наурызына дейін қарамағындағы адамдардың 30%-ын кетіруді көздеп отыр. Бұл жалпы саны 5000 адам жұмыссыз қалады деген сөз. Естеріңізге салайық, корпорация 2090-да ұялы бизнес құнын есептен шығаруына байланысты шығынға ұшырады. Шілде қыркүйек айларында компания шығыны 1,2 миллиард долларға дейін өсті. Биылғы жылда бұл кәсіпорын үшін сәтсіз болмақ, оның шығыны 1,7 миллиард доллар болады деген болжам бар. Ал өткен жылдың соңында The Wall Street Journal Sony өзінің дыбыс жазу студиясын сатады деген ақпарат жариялаған болатын. Бұл 2 миллион ән жазылған әлемдегі ең ірі дыбыс жазу компаниясы. Онда атақты Beatles тобының туындылары да жасалған. Сарапшылардың болжамынша оның құны 1,5-2 миллиард доллар болмақ. Осылайша музыкалық бизнесін сату арқылы Sony жарға жығылайын деп тұрған электроника өндірісін құтқарып қалмақ. Ал смартфон шығару кәсібін корпорация мүлдем тоқтатпақ. Себебі олардың дағдарысқа ұшырауына дәл осы сала себеп болды. Ал Apple компаниясы керісінше мол табысқа кенеліп жатыр. 1990-дағы сатылымдан түскен кірістің компания тарихындағы рекордты деңгейге жетуінен оның акциясы 48%-ға дейін өсті. Сауда өсімі әсіресе iPhone, Mac және App Store-да байқалған. Компанияның кірісі 1990-да 74,6 миллиард долларға жеткен, ал таза табысы 18 миллиард доллар немесе бір акцияға 3,6 доллар болған. Салыстырсақ, компания кірісі былтырғы жылдың дәл осы кезеңінде 57,6 миллиард долларды құраған. Оның ішіндегі таза табысы 13,1 миллиард доллар немесе акциясына 2,107 доллар болды. Халықаралық сатылым 90 табысының 65%-ын құрады. Тағы бір ішкі рекорд бұл сатылған iPhone саны 74,5 миллион болды. Apple корпорациясының басшысы Тим Кук өнімге деген мұндай сұраныс үшін тұтынушыларына алғысын білдірді. Біздің табысымыз соңғы жылы 30%-ға ұлғайды, деді ол. Енді Forest Club сарапшыларының болжамдарына келсек, евро мен доллар жұбы сыртқы жағдайларға қарай өзгереді. Федералды резерв жүйесінің отырысында америкалық реттеуші мөлшерлемені көтеруге асықпау керек десе, валюта жұбы 1,1550 деңгейіне дейін қымбаттауы мүмкін. Алтын құнының көтерілуіне мүмкіндік бар. Федералды резерв жүйесінің басшысының мәлімдемесі құнды металдың унциясына 1300 доллардан асуына ықпал етуі ықтимал. Ал Brent маркалы мұнай ары қарай да барреліне 46-50 доллар аралығында құбылады деп күтіліп отыр. Қара алтын құнына Сауд Арабия мұнай министрінің Ресей, Норвегия өкілдерімен кездесіп, нарықтағы тұрақтылықты талқылағаны қолдау болып тұр. Ал Сауд Арабиясының өндіріс көлемін жасырын түрде ұлғайтуы туралы хабар оған қысым болып әсер етуі мүмкін. Әзірге осы, хабарымызды 24 кезет сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.